жамбыл облысында камерет жасына толмаған бала полициядан қашам деп бөтеннің көлігін соғыптынды. жол апатының себепкері автокөлікті ұрлап оны мас күйде басқарған бір қызығы көліктің иесі мүлкінің ұрланғанын білмеген оқиға сар аудандық тәртіп сақшылары жүргізген тексеру барысында бірақ анықталды он жастағы тарастырғыны сол сәтте қолға түсті полиция дерегінше көлі ұрлығына қатысты қылмыстық іс қозғалып сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр ал темір тұлпар заңды есіне қайтарылды көлік жүргізуші полицейлердің заңды талабын елемей қашпақ болғанда жол шетіндегі қапталға соқтысқан құқық бұзушы кәмелетке толмаған 17 жастағы тараз қаласының тұрғыны болып шықты сондай ақ ол біреудің көлігін нұрлап айдап кеткендігі және масан күйде болғандығы анықталды аталған дерек бойынша қылмыстық кодексінің 200 жүзінші бабы бірінші бөлігі сотқа дейінгі терге амалдары жүргізілуде